Кеше сіз тек залға кірген кезіңіз, сіздің энергетикаңыз бүгін түгел, мен тек мен емес, сол залда отырған барлық ана клиенттермен, сол бәріміз деген уже жауап алдыңыз. Бүгін сутра іздедік, видеодан жаңа бір қыз түсірген сияқты еді, оны іздедік, қалай жаңағы йогаға кіру, бәрін сол немен реттеп. Мен шынымды айтайын, немен, қызу қандылықпен айтып қалдым жолдасыма: мен Ақтауға, осы кісінің центрына барамын деп. Кеше маған прям сразу кірді. Сосын мына Айтып жатырған сөздерім бәрі ұнады, өтпей бәрі ұнады. Керемет, мына адамға жүректен жүрекке дейді ғой, солай кетті де. Сосын ана нетің, неңіз, тәртіп дей ма, қалай болады, ешқандай сөз жоқ, тек бірге бір, бірге бір деп. Сосын тек қай жерде де жаңағы жаттығуды істей беріңдер. Бүгіндік те соны біздер істедік, қара терге түсіп, жаңағы жүріп келіп, қайтадан істедік. Мына кісілердің бәрі куә. Сол йогаға деген менің 100% немді оятқан Аштыңыз. сіз, иә. Көп көп рахмет айтамын. Алдағы уақытта кездесеміз деген сенімдеміз. Көп үлкен жетістіктер тілеймін, еңбегіңіз жансын. Сіздерге көп көп рахмет, Мұхаммедқадир ағаның барлық шәкірттеріне. Қазір өзім бүкіл немді ұмытып, керемет сезімдемін. Алда да Миыңызға тыныштық, жүрегіңізге жайлы қалдыңыз ба? Қылдым, өте Керемет. ризамын. Керемет. Көп көп Аха, келіңіздер Ақтау қаласына, маған Барамыз, келіңіздер. Алла қаласа. Теңізге суға түсуге келдіңіздер, Бекет атаның басына баруға.